Бірінші сыныпқа құжаттарды қабылдау 20 тамызға дейін жалғасады. Мектепке өткен жылдардағыдай негізгі құжаттар ғана тапсырылады. Жалпы құжат тапсырудың екі тәсілі бар. Олар қандай? Тілшіміз жалғастырсын. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігінің бұйрығымен бірінші сыныпқа құжаттарды қабылдау 1 сәуірден 1 тамызға дейін жүргізіледі. Алайда елдегі жағдайға байланысты аталмыш процедура 20 тамызға дейін жалғасты. Оның екі тәсілі бар. Бірінші ЕГОФ порталы арқылы, екінші жазбаша өтініш жазу арқылы. Бұл жерде құжаттар негізі өзгерген жоқ, дәл құжаттар талабы былтырғыдай. Ең бастысы ата-аналардың қолдарында 3-4 суреттері болып, жаңағы оқушының денсаулық, медициналық паспорты болса жеткілікті, яғни бұл құжаттарды ЕГОФ порталы арқылы тіркеуге мүмкіндіктер бар, немесе жаңағы мүмкіндіктері жоқ ата-аналар қағаз жүзінде келіп мектепке тапсыруға да мүмкіндіктер болады. Қазіргі таңда мектептерде бірінші сыныпқа қабылдауға 4000-нан аса оқушының ата-анасынан өтініш келіп түскен. Сондай-ақ соңғы уақытта жиі айтылып жүрген кезекші сыныптардың жұмыс жасау алгоритмі де әзірленіп жатыр. Самал Қалиқызы, Юрий Белевский, ертіс ақпарат.